Түркістан облыстық өңірлік коммуникациялар қызметінде мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасы басшысының орынбасары Мирлан Керімжанов 9 айда атқарылған жұмыстар жөнінде есеп берді. Айтуынша, басқарма тарапынан заңсыз құрылыстармен күрес күшейген. Жыл басынан бері 2420 нысанның құрылысы тексерілді. Заңсыз құрылыстармен жүргізген жұмыстарға тоқтала кетсем, аудан қалаларда тексерумен өз еді. Түріндегі бақылау және қадағалау жұмыстарымен құзырлы органдардың келген хаттарымен шағым арыздар негізінде сәулет қала құрылысы, құрылыс және құрылыс қызметі туралы заңдарда белгілеген нормалар мен талаптарды бұза отырып салынған нысандарда анықталған кемшіліктер бойынша берілген нұсқамалар талаптардың орындалмағанына нұсқамаларды 356 нысан тексеріліп заң аясында шара көрілді. Одан бөлек оның ішінде 248 нысан әкімдіктер тарапынан хатпен жолданған. Атап айтатын болсақ, әкімшілік құқық бұзушылық жөнінде толтырылған хаттамалар саны 626, соттың қарауына жіберілген хаттамалардың саны 237, оның ішінде 179 хаттамамен 58 нысан 244-ші азаматтық кодексінің 244-ші бабына сәйкес атқарылды. Әкімшілік айыппұл салынған қаулылардың саны 462. 2018 жылы, 2017 жылы 9 айының осы кезеңмен салыстырғанда 282, яғни бұл жерде көрініп тұрғаны бір жарым есе көрсеткішіміз артып отырғаны белгілі. Сондай-ақ заңдық талаптарды орындамаған әрі нұсқама бойынша жұмыс жасамаған 400-ге жуық нысан тексеріліп, заң аясында шара қолданылған. Мемлекеттік бюджет есебінен салынып жатқан 114 мердігер құрылыс мекемесіне және 14 жобалаушы мекемеге әкімшілік құқық бұзушылық кодексіне сәйкес шара көріліп, жалпы құны 15.6 миллион теңге айыппұл салынған. Қала әкімдіктерінің хаттары мен жеке және заң тұлғаларының арыздары бойынша облыс аумағындағы құрылыс нысандарын қадағалау тексеру арқылы заң бұзушылықтармен жұмыс жалғасуда. Аудан қалалар әкімдіктерінің заңсыз құрылыстармен жұмысы туралы бізде бір слайд әзірлегенбіз. Сол жерде нақты көрсететініміз, бұл жерде тек қана біздер емес, но заңсыз құрылысты бұзу, оны тиісті шара көру жөнінде тек қана біздің басқарма емес, жергілікті атқарушы органда жұмыс жасай алады. Бірақ дегенмен қазіргі таңда олардың тарапынан біздің анализіміз бойынша кішкене жұмысы төмендеп тұр. Ал барлығын айтатын болсақ, 2018 жылы 9 айдың көлемінде 315 заңсыз құрылыс анықталған. Ол, яғни, тиісті құжаты жоқ, болмаса жер теліні сәйкес емес, нысаналы мақсаты дұрыс емес деген сияқты жаңағы заңсыз құрылыстар. Ол жерде жергілікті әкімдіктердің тарапынан сотқа берілген саны қазір 67 болып отыр. Бұдан бөлек аудан қалалар әкімдіктерінен қызылсызыққа өтіп салынған нысандарды тексеру барысында жергілікті билік тарапынан құрылыс салуға жер телімін беру кезінде санитарлық қорғау аймақтарының арақашықтығын сақтамау жағдайлары да анықталыпты. Ардақ Берден, Медет Пралі, Тұран, Түркістан.